Birinci жағдайда енді бізде 96 20 сантиметр D 10 сантиметр жинағыш линза F үлкен 0-дан онда F минус 20 сантиметр шықты. Егер суретін салсақ былай болады. Минус 20 деген сөз бізде кері қарай ғой, иә? Мысалы былай болса, мында линза тұр дейін. Мында нәрсе тұр? 10 сантиметр жерден нәрсе тұр? Онда 20 сантиметр жерден кескін шығады. Яғни кескін жерден шығады. Так, кескінді қалай саламыз біз? Так, мынадан биік болып кетпесін, артығын сызып тастайын қазір. Мынадан биік болып кетпесін. Міне мен біліп тұрғансын сразу салдым мен. Фокус аралығы да бізде қанша дейді? 20 сантиметр. Онда фокус аралығы да тура осындай қашықта болады ғой. Так, мынау жетпей қалды ұзындығы бізде. Онда былай істейік. Так, фокус аралығы мына жер қанша сантиметр болса, мына жер қанша болса, мына жақтың ұзындығы да сонша болу керек. Демек осы мына түс болады иә бізде. Мына жер болады. Yeah, folks. Демек мынадан түскен жарық, түзу жарық бізде не істейді? Сынып фокус арқылы кетеді. Енді қазір қарайтын болсақ, ол тура мынау арқылы кетеді. Көріндір ма? Мен алдын ала есептеп біліп алғандықтан ол фокусы қанша екенін, жаңағы не қанша екенін, қандай қашықтықта пайда болатынын бірден сыза салдым. Көріндір ма? Қай жерде фокус болатынын, қай жерде не болатынын бірден қойдым да қоя салдым. А егер де алдын ала есептемесем, онда суретті жуықтап отырып салар едім де, қазір біліп тұрғансың қайсысы қанша қашықтықта тұрғансың. Оп оңай орнына қойып қойып сала салдым сызықтарын. Тура түсті. Мына екеуміз жақта қиыспайды, кері созамыз қиысты. Міне сонда бізде мына жақта шықты. Мынау бізде мына жер бізде D. Мынау бізде F. Ал фокус аралығы бізде мына жерге дейін. Көрдіңдер ма? Так, бұл А жағдайында жинағыш линза болған жағдайда. Екінші Б жағдай.
Bu jağdayında bizde şaşıratkış. Bunda F kışı 0 olur. Bu jağdayında. Ütkene bizde şaşıratkış linza. Onda bize ne oladı? F diyen de F de minus F. Тең болады. Так. Мына 30 болады. Так, 230-ға бөлсек. -667 сантиметр. Yani keskinimiz tağı da ne buladı? Jorum algesi. Bunda da minus buldu o. F kışı 0'dan bolsa jorum al. Jorum al keskin. Bırak ülke ütülgen bu da bunda. Ülke ütülgen. Bunda da jorum al keskin. Ütken ters tam batır ya. Bak kişi etilgen bulan. Sebebi F bizde modulu D'dan kişi olup duru. Ol degen söz bizde H kişi H'dan degen söz. Na ülke etilgen bolu sebebi bizde D'dan ülken F. Ol degen söz bizde H kişi H'dan deyken siz. H'dan büyüktür, H'dan büyüktür, ben H. Tak, yedi. Buna jağday da bizde, ikinci jağday da kalay olan. Oşu körüp tük uşu biz. Ara kaçtıkın bərin bülü oturmuz. Onda birden bulay salsam boladı. Мынау бізде линза, бірақ шашыратқыш линза. Шашыратқыш линзам былай бейнейм. Мында фокус болсын. Оның қақ ортасы шамалап үш жер болу керек қазір. Оны тексеріп көрейік. Бұл жерге дейін. Alamız. Çok olacak mı sikine? Kak ortası kışkeni bulaylara yiyekin. Ne jelikin devre ortası? O şekilde de orna lastan. Nerse olsun da orna lastan. On santimetr. F 20 santimetr olsa, na 10 santimetr. Onun keskini 6'dan 67. Yani olsun 3'ke bölетін болсам, sonun 3'ten 1 bölігінде пайда болады, ya. Мысалы, жүкпен осындай бөлік ау дейме. 3'ке бөлсек осындай ма деймін. Былай істеп көрейін бұны да. Салыстырып көрейін қазір. Болмайды екен. Çok güzel, osmanlı.
Оны салу үшін былай істеймін жаңағы. Мен бірден көрдіңдер ма, мен сразу қай жерде тұратынын біліп алдым да алдын ала. Енді маған салу онша қиын болмау керек. Өзі центр арқылы жазып жіберемін. Та қарау кетті оны. Екіншісі параллель жағып жіберемін. Параллель жағып бізде фокус арқылы өтеді. Көрдіңдер ма? Мен алдын ала біліп салып қойдым, қалай точно тұр да. Сразу. Ойланбай ақ. Мына былай кеткен жарық. Нерден сынып былай кетеді. Мына жаққа кеткен жарық. Былай кетеді. Так, мынау бізде. Артқа қарай созындысы ол арқаша не болады? Жарық емес қой, сондықтан мен оны мынандай немен жіберіп жатырмын. Ama artık sözünüzü kaç kez olsun üstümün de tört sonuçlarına o da ondan iyi olmayı. Böyle bizde keskin saldık. Keskin karasak bizde değerli çıktırda yeni tağda. Nacer bizde D no, F bir fokus aralım Nacer. Но no, бізде фокус аралы. Так, бұны мен әдейі біріншісін салып нетіп көрсеттім. Екеуінде. Есептеу қалай болады, несі салуыну қалай болады. Келесі. Енді 15'te 162. Keskin fokal fokus yazdıktan doğrulasın değil. Onda niye kajer doğrulasın değil. Bu fokus yazdıktan olsa bizde F konuda ya. Demek F ten F bot. Минус F. Өйткені бізде жинағыш линза, жинағыш линза болса F үлкен нөлден берілген. Е? Ал мнимые жорамал кескін дейді. Жорамал кескін болса ол минус F-ға. Ол терс қой бәрі. Е? Онда бізде D қай жерде дейді. Онда жазамыз. D тен F F бөлінген F минус F. Орына қоям. F-тің орнына минус F-ті қоям. Ну, минус f квадрат бөлінген минус 2f, демек f бөлінген 2 шығады. F бөлінген тура мына жағдай, мынаған ұқсас. Міне. D бізде фокусын жазыпты, мына фокус. Но как раз бізде фокусқа тең, қараңдар. F 20 сантиметр болған. Осы жерде фокус орналасқан бізде. Фокус та осы жерде. Демек мына жағдай бізде как раз неге ұқсайды екен? Мына қазіргі есебімізге ұқсайды. D оның жартысына тең болған кезде, F-тің жартысы болса,
Onda F pen F teng болот. Көрүндөр мү? 20 см, мына 20 см. Жалпы модул боюнча экөө тең болот. Түшүнүктү го, я? Мен оптикалык центр. Так, как раз ошо жагдай бизде жерде берилген экен. D тең F бөлүнгөн 2. Орналасуу. On beşte 163 hesap. Ben çıkıp koyayım mı ballar? Lan köşkünü yapa salıp koyayım. Kişkan tayağına. Etenksin sindir ana. Niyen cibirgin de mutup kalasınlar da kaj edip durgan. Handa yeken. Lan bulay. Kişire gidip. Жалпы ішінде бізде фокустан 5 сантиметр қашықта орналасқан дейді. Фокус аралығы 20 сантиметр болса, онда F неге тең? Bu cilde iki jağday var. Birinci jağday. Fokustun on jağında ornalaskan bursa. D sol jağında ornalaskı deyip. F plus L bursun. 25 santimetre. Onda F ten DF bölüngen D minus F koy bize. Formula. Bizde linza, jinakş linza. F ülken 0'dan. Jinakş deyip koyun. Tak. Olay olsa oruna koyasılamız. Tak, 5, no, 5, 100 santimetre şart. Demek jukpen men qurbulay sasalay jay. Tez tez. Dal qıpsız bay men jukpen. No, bizde bunda F bolgan bolsa. Fokus 20 bolsa, ara qaşıqlıq 25. Bu kişkene bulay qoyasalay jay. Onda nerse dur. Ек сәуле жібереміз. Бір сәуле центр арқылы. Екінші сәуле оған параллель. Және ол фокус арқылы деді. Мына жер примерно фокус десем. Екеуі бір-біріне қиса. Жарайды, мына кішкене былайына істей салайын. Асқа кетпей ақ қойсын. Мына жер фокус.
Onda fokus mына жакта мына жер болот, э, примерно. Көрдүңөр ма? Мына фокустан кичине ал гана мына жагында турса, мына жер бизде L болуп турса анда. Мына жер L. Мына жер бизде фокус. Мына жер бизде сонда D болуп тур. Мына кескин кай жерден пайда болду? Кескин мына жерден пайда болду. Так, бул биринчи жагдайда. Сонда бизде мына жак бизде не болду? F. Экинчи жагдай. Онда D тең F минус L болсо ше. Онда бизде 15 сантиметр чыгат. Онда F тең DF D минус F. Ол тең 15 көбөйтүлгөн 20, 15 алынган 20. Мында минус 5 чыгат. Минус 60 сантиметр чыгат. Яны бул жерде кандай кескин чыгып тур мына? Жоромал кескин. Жоромал кескин. Энди көрүнүп тур үлкөйтүлгөн экен, э, үлкөйтүлгөн. Анткени 60 сантиметр 15'ден үлкен го, э, бизде. Ол жагдайда жоромал кескин болса, так. F 60 сантиметрден чыгып тур. Значит, алыстан чыгып тур, э. Алыстан. F'тан 3 эсе үлкен деп айтсак болот. Мына бул жерде мен не болса, мына жер F болса бизде мен мынан ара каштыкты қазір 3 эсе үлкен ара каштык алайын. 1 2 3 үлкен болуп кетет экен, э. Мынан былай істейін. Так, 1 2 3 4 клетка төмөндөп алдым. 1 2 3. Значит, кескин ол кезде мына жерден чыгат экен. Кескин мына жерден чыгат, эгер нерсе 1 2 3 4 мына жерде турса. Мына фокус фокустун жери болсо. Фокустун жери болсо, нерсе мына жактан чыгат экен. Уже мен эсептеп сразу алдын ала билип алдым. Алдын ала эсептеп билип алдым. Так, жарайды, аны казыр салып көрсөтүп жиберейин. Так, мына 15 сантиметр. Кайтадан сонун несин, мына жактагы фокусун белгилеп алайын. Мына жактагы фокус мына жерде. Мына жерде фокус болсо, примерно мына ортосу болот. Мына жер болот, э. Мына жерде бизде жаңа не нерсе тур. Мына 15 сантиметр. Мына 20 сантиметр болса, мына жерде D бар. Так. D-ны біз кішкене қылып салайын. Өйткені мына 3 есе үлкен одан не шығады ғой. Кескін. Центр арқылы жіберемін сәулені. Мен кескін мынандай болып шығады бізде. Сразу мыналарды өшіріп тастайын. Өйткені бұл сәулені артқа қарай созудан пайда болған нәрсе, керісінше. Сондықтан мына жағын мынандай қылайын. Екіншісі, мен мынаны бірден есептегендіктен сразу сала салдым. Алхамдулилла. Ой, ну не.
Бою өзү билбейтин болуп калган. А? Бою өзгөрбөйтүн болуп калыптыр. Мына караңдар, мен фокус аркылуу жибердим. Иә? Сразу көрдүңөр мү? Дәл түшө калды ашейин. Өйткени мен алдын ала эсептеп койгондуктан ол бәрі точно келіп тұр да. Жарық былай кетеді, мына екеуі қиылыспайды, өйткені бізде жорамал кескін. Мына жер бізде D. D. Мына жер F. Немесе мына жақтан да жазып салсам болады. Бірақ жинақшы линзаны алдыңғы жағына саламыз. Мына бізде F. Міне осындай болып шығады бұл жерде. Пулково деген қаладағы үлкен рефрактордың объективі 14-те 1 метр екен. Үлкен линза ғой былайша айтқанда. Өте дәу линза, иә. Онда оның оптикалық күшіне кетеді дейді. Енді оптикалық күшін қалай табамыз? 1 бөлінген f. On törtte bir boladı. Olsun böyle bir şeymiş. Çok ben kaçı boladı ki. No, biz de tak. No, bulay olsak bunda. On çıkart. On tuğrasında iki. Çok ben. Bir olsa 4.07 olur. Çok ben 4.07 diye yaptırıyor. Olsun Olsun da. Так, келесі есеп. Он бесте 165. Д тең 18 сантиметр. Оптикалық күші 25 бөлінген 3 диоптрий дейді. Енді оң саны, значит, бұл жинақшы линза ғой, иә? Шашыратқыш болса, оны терс болады. F тұтап дейді. Енді бұндай есептер бізде қиын емес, иә? 1 бөлінген F тең 1 бөлінген D плюс 1 бөлінген F. Бұлай айтқанда D-ға тең, иә? Бұлай істесек те болады оны. F-тің дайын формуласын білеміз ғой. Қандай? DF D минус F. F'тің орнына не қоя салам? 1 бөлінген D-ні қоя салам. Бірақ мына метрмен беріледі бұндай кезде. Мына диоптер болса, мына метрмен. Онда мынаны бүйтем. 0.18. Мына метрмен алам. 0.18 метр. Міндетті түрде кезде метрмен аламыз. Көбейтілген 3 бөлінген 25. Бөлінген 0.18 минус 3 бөлінген 25. Тең болады. Ортақ бөлінгі 25-ті 18-ге көбейтсек қанша болады? Так. 450 бола ма? 4. 4 болады екен. 4-тен 3 алсақ 1. Так, 4-тен 3 алсақ 1. 25-пен 25 қысқарып кетеді. 0.18 көбейтілген 3 болып шығады екен демек. 0.54 болады, иә?
Ha, metre dedim. Santimetre dedim. Metre. Demesi 24 santimetre. Nömer 15'te 66. Saat. Optikal kuşu da tüm 1.5 dioptri linza belgini gel. F tüm 30 santimetre ile onun izobrajenisi. На каком расстоянии от линзы находится точка? Дентап дейді. Енді қараңдар бұл жерде. D 0-дан кіші болса, не болады? F кіші 0. Қандай кескін, қандай линза? Шашыр атқыш линза. Шашыр атқыш линзадан әр қашан қандай кескін болады? Eğer kaşan joramal keskin bolat. Joramal keskin. Olay bolsa bizde F'miz şındanda nege teng boladı? Minus 30 santimetr. Mınau F'tin özü emes, mınau nesi bolup tur? Modulu. F'tin modulu 30 santimetr eken. Tüsünüktü ma? Özü emes eken o. F'miz şındanda minus 30 santimetr. Öyткени ol joramal keskin bol bizde. F 0'dan kişi boladı. Енді ары қарай дыны есептей берсек болады. Әйтпесе былай есептесек ды дұрыс шықпай қалады. F көбейтілген F бөлінген F минус F. Орнына қоямын. А, F'ті де тауып алуым керек маған. F'ті де тауып алуым керек. F тең 1 бөлінген D. Ол тең 1.5 olacak. Minus 0.4 metre saat. Yani 40 santimetre. Ya? 40 santimetre. Oruna koyalım. F. Minus 30. Kübütülgen. Minus 40. Bölüngen. Minus 30. Minus. Minus ve minus plus bu kudur. Plus 40 bu kudur. Ya? Тең. Орнына қойсақ мына деген 10 шығады, мынау минус пен минус плюс болып кетеді. 120 сантиметр шығады екен. 120 сантиметр. Көрдіңдер ме? Д оңсары шығып тұр. Ал егер біз жаңа мынаның орнына плюс 30 сантиметрді алып жіберсек мында, мында плюс 30 болса. Плюс 30, плюс 40, асты 70 болып кетер еді да. Үсті минус, ол минус сан шығар еді. И қатынасы мына 120 емес, басқа бір сан шығар еді да. Сондықтан осы мен дұрыстап таңдау керек. Келесі есеп. Номер 115-те 167. Бас оптикалық осьте D тең 20 сантиметр дейді. D әрқашан плюс сан ғой, ешқашан да минуспен жазбаймыз. Действительное изображение шын кескін пайда болады екен және F тең 4F дейді. F тең 4F. Шын кескін болса, мынау 0-дан үлкен ғой енді бізде, шын кескін. 0-дан үлкен демей ақ қояйын, былай қасына шын кескін деп жазып қояйын. Шын кескін. F деген фокус аралығы. Фокус аралығын тап дейді. F тең белгісіз дейді. Ну енді ол бұл жерде оп оңай есеп, иә. DF бөлінген D плюс F. Дайын формуласын. F-тің орнына 4F-ті қоя саламын. D көбейтілген 4F бөлінген
D plus 4 F. Bir de karasak, buna F, ne yakka koyucu verim, na F ben, na F kısa katta bizde bulan şahat. D plus 4 F, tem buladı. 4 koyulgen nerede F ben, acakta bir F kısa kitti. Nerede ne giz bulan şahat onu, F koyulgen. Bunda koyulgen F var ya. Buna F ben, na F kısa kitti. Bu şekilde bizde 4 F, tem 4 D, buna da mıcakka minus 2 bu parada. Өзіне F тауы аламыз. F тең болады. Мына 3-ті бөлінген 4 екен. 3-ті бөлінген 4. Так, D 20 сантиметр болса, онда мынау 15 сантиметр болады екен. Номер 115'te 168. Döteğin bir jarım eftiydi. Bunda F fokuslar aldı. Bunda bırak şaşırat kişiliğin zaten. Onda F kişi 0'dan ya. F no şaşırat kişi inza. Paka men yazmaya koyun ki olsun. Artına bir ağızda. Bırak bunda jerde men nan kişinin bulayı yazıp keteyin. Salıp keteyin. Nege? Etken bizde no arkadaşlar on san go. F ters san. Olay basam jerde no minus bolat da. D on san bolat. Etken F ters san. Etken F kişi 0'dan degen yazıp koyasın. Мына кіші 0 болса минус сан мен минус сан, екеуі плюс болып мына плюс сан шығады. Д үлкен 0 шығады. Д үлкен 0-дан шығады. Бұл жерде F тең 20 сантиметр дейді. 20 сантиметр. Бірақ бізде F 0-дан кіші болса, шашырат кіші линза болса, әрқашан F-та кіші 0-дан болады. Демек мына минус 20 деген сөз. Модулы 20 сантиметр, ал өзі минус 20. Фокус аралығын табамыз. F теңгеріксіз. Так, біріншіден жазып кетейін. Мынау шашыратқыш линза. Ол деген сөз бізде F кіші 0-дан және кескінде кіші 0-дан болады. Жалған кескін, жорамал кескін болады. Жорамал кескін шығады. Болды. Дыны қалай табамыз? Д тең болады. F көбейтілген F. А бұл жерде фокус аралығын тап дей ма? Фокус аралығы тең. Д F бөлінген D плюс F. Дыны орнына нені қоямын? Минус 1.5 F-ті қоямын. Көбейтілген. F минус 1.5 F F'тің орнына сразу сандық мәні қойып жіберейін. Минус 20 сантиметр. Сантиметрмен беріліп тұр да мында. Минус 20 болады. Орнына қойса. Сантиметрмен беріліп жатыр. Өшеден, мұна F пен F қысқарып кетеді бұлайына. Мұна мұн жаққа көбейтші берем, сонда бізде мұнан дай шығады. Минус 1.5 F минус 20 көбейтілген F. F мұн яқтан қысқартайын, дейін болады. Минус 1.5-на минус плюс 30 бұл көтеді. 30 көбейтілген F шығады. Өшеден, мұна F пен мұна F екеуі қысқарып кетті. Өшеден, мұна F табасыламыз. F дейін. Минус 20 мұн жаққа шығады, плюс 20 50 болады. Сонда минус 50 бөлінген 1.5 сантиметр. Ол жүкпен неге тең болады? 33.3 сантиметр. Бірақ минустан болмайды. Міне, F осыған тең болады. Яғни теріс таңбамен шықты, дұрыс шықты бізде. Екінші басқа шалсақ та болады біз. Мына формуланы
сразу өзгөртсек болот. Эгер мен мына жерде мына жактан өзгөрткүм келмесе, онда мына формуланы өзгөртүм керек. Формула бизде караңдар. F тең DF бөлүнген DF болса, я D плюс F болса. Я? Мен булай истейм онда. Но шашыраткыч линза болса, мынанын алдына минус коем. Но бизде жоромал кескин, демек онун алдына минус коем. Жоромал кескин алдына минус коем. Көрүндөр мү? Onda ne men jumıs istey beremiz? Jañağı mına ekinci jağdaydı kaz bulay dep karastırayın. Osı eseptin ekinci jağdayı. Bulay karastırsañdar da bolat. Biraq sol mına bireuin üylengen dürüst bolat. Mına ütken mına jerde kaz kördüñdör ma? Mına jerde bizde mına bulay bolsa eger. Men 10 san deyip D ten 1.5 F deyip olsam. Jene F ten plus 20 santimetre deyip olsam. Onda men ne jerde payda bolatın minustardı. Ne jerde bizde F ten tamğası minus bolu kerek ko. Mına F ten tamğası minus bolu kerek. Ya? Sonuqtan sol minustardı men sırazı mında kırgızıp ketem karandar. F ten aldına koyup kettim. Mına formula ko negizgi bizde. Ya? Osu formulanı men baskaşa jazdım. Sırazı men mına plus kaldırgım kelse. Onda ben başkaça yazalım. Tak. Kalay kıl yazalım. Tak. Ne jede bizde eğer men bulay F ten belgisi derim be. Tak. F'tin altında sıraz minusun koyup kettim. D minus F D plus minus F. Ütken bizde F 0'dan kişi san bolu kerek. Ters san. Ama da 10 sanki berip tur. Onun minusunu alu üçin men F'tin altında minusun koydum. Köründör mü? Ekinci ayet sosulay jasasaңдар bolat. Tañbasın sıraz mına jerge mına әріптің altında koysaңдар bolat. Ol jağdayda bizde minus F teñ boladı. D'nin ornına 1.5 F'ti koyam. Minus altına çıkat. Так, бу жерде 1.5 F. Бул жерде уже көрүндөр ма мен F минустун баарын сразу формуланын ичине киргизип кеттим. Плюс F. А минус F мында минус F болот. Болду, ошол жерден. Энергия мен 20-ны коя салайын сразу. Мына жердеги сыяктуу 20-ны бирден коюп кетейин. F'тин ордуна плюс 20 коем бирок. Өткөн минустун жактан эскерсем, мына плюс 20 болуп калды. Plus 20 болуп калды. 20 сантиметр. 20. Неден 9 сантиметр менен берип тур. Так, ары карай. Мынаны мына жакка көбөйтөм. Минус F көбөйтүлгөн. 1.5 F алынган 20. Мына бир минус менен мына минусту кыскартып жиберсем, анда мына плюс болуп кетет. Алып тастай салам. Экөөн кыскартып жибердим, эки минусту бир-бири менен тең 30 F болот. Ошондо мына F тарты кыскартып жиберебиз. Onda 1.5 F ten minus 20 ayakka plus bolup çıkat da 30 men 50 bolup ketet. Onda F ten 50 bölüngen 1.5 ten 33.3 santimetre çıkat. Bırak köründör mü? Bu yerde tañbası jok. Biz tañbasını ütken bu yerde eskerip ketkenbiz сразу. Bu yerde tañbasını eskerip ketkenbiz. Formulada. Түшүнүп мү? Осылай чыгарсаңдар болот. Бирок негизи мен Біреуімен қарастырған дұрыс болады. Сол мынау өзіміздің кәдімгі шығарып жүрген әдіс, сол өз формуласын қолданған. Ол ең дұрыс жағдай деп есептеймін. Ну, кейбір кезде көбісі, кейбіреулер осылай шығарады. Көп кітаптарда осылай кездеседі. Біраз кітаптарда осылай шығарып көрсетеді. Бірақ мен өзім мынандай, анандай шығарған дұрыс деп есептеймін. Келесі есеп. Біз енді көп сөйлетін сала бермейміз. Көбінесе так, мынау не былайша қойды.
15'te 169. Yani Döbörtin 20 santimetre kaşıklıkta keskin orналаскан дейді, ә? Жинақ линзадан. Оның жалған кескіні, жорамал кескіні F1 тең 30 сантиметр. Жорамал десе мен сразу минуспен қойып кетейін бірден. Егер де біз D2 тең 10 сантиметр болса дейді, онда F2 на каком расстоянии от линзы эффектін тап дейді. Эффект тең белгісіз. Бұл есеп былай жалпы қиын емес. Бізде бірінші F тауып аламыз. Орнына қой жіберем сразу. 20 көлігі минус 30. 20 алынған 30 шығады. Мына бізде минус 10 шығады. Минус 30-ды минус 10-ға плюс 3, ондаған 60. Фокус аралық 60 сантиметр. Енді F2-ін таба саламыз. D көбейтілген, D2 көбейтілген F бөлінген D2 минус F. Е? Бізде F-ті тапқанда плюс болады да, ал F пен D-ні тапқанда бұл жерде минус болады әрқашан. Орнына қоя салам, D бізде 10 сантиметр бөлінген. Мына минус 50 шығады. 60-ты минус 50-ге бөлсек 1,2, оны алып өлсек 12 сантиметр шығады. Бірақ таңбасы теріс болады. Минус 12 сантиметр. Демек қандай кескін екен? Жорамал кескін. Жорамал кескін. Өйткені бізде F кіші 0-дан. Және F қарасақ D-дан үлкен. F-тің модулы D-дан. Жорамал кескін, бірақ арқашан қандай болады? Үлкейтілген, енді ол бізде жинақ линза болғандықтан, мына бізде жинақ линза ғой. Көрдіңдер ме, өзіде 10 сан шығып тұр. Жинақ линза екенін көрсетіп тұр. Берілгенде де бізде жинақ линза деп айтылған. Жинақ линза болса, жорамал кескін әрқашан бізде үлкейтілген болады. On beşte 170 dedi. Бізде фокус аралығы F болған линзаның ең фокус F болса, онда D плюс F-тің ең минимал мәні қанша болады дейді. Минимал мәні белгісіз. Бізде қандай не? Действительное изображение дейді. Яғни мынау бізде жинағыш линза. Жинағыш линза. Енді жинағыш линзада бізде F неге тең? DF D плюс F. Енді жарайды, мен былай істейін. D плюс F-ті қандай да бір L деп алайын. Онда бізде F тең L минус D болады. Орнына қояйық. F тең D көбейтілген L минус D бөлінген L деген шығады. Осы жерде L-ді мына жаққа жіберсем, онда бізде мынандай шығады. F көбейтілген L тең D L минус D квадрат. Демек бұл жерде квадрат теңдеу шығып тұр. Қандай квадрат теңдеу? D квадрат минус L көбейтілген D плюс F көбейтілген L тең 0. Квадрат теңдеуде максимум минимум нүктесін қалай табуға болады? Енді квадрат теңдеуді мында қазір көрсетіп кетейін. Функция болса,
Анандай функциянын шешими жок болгон кезде дискриминант 0'dan кичүү болот. Бир гана шешим болсо, ол өстү бир x өстүн бир ак жерден кесип өтөт. Ол кезде дискриминант тең 0 болот. Эки шешим болгон жер ол жерде бизде d үлкен 0 болот. Эсеңде болсун, мына бир шешим болгон жерде бизде как раз биздин шешим эмне берет? Мына функциянын эң минимал мәнин көрсөтөт. Көрүндөр мү? Мына жерде эң минимал мән жака түшүп кетти, ол биз таба албайбыз ол жерде. Биз мына эки нүктөнү тапсак болот. Мынан эмес. Мына жерде биз эч кандай нүктөнү таба албайбыз. Өйткени ол x өсүн кыйып өтпөйт. Биз ошол жерде бул жерде эки шешим таба алабыз. Эки шешим бул жерде бизде болот. Кайсы? x1, x2 эки шешим болот. Мына жерде бир ак шешим болот. Бир гана шешим болот. Мында шешим жок мүлдөм, э? Мына жерде как раз d тең 0 болгон кездеги шешим осы функциянын эсин көрсөтүп тур. Эң минимал немесе максимал мени болот деген. Мына жагдайда бизде тармактар жогору карган парабола болсо, онда ал анын минимал мени көрсөтөт. X'in чечими. Мен осы как раз мына дискриминант 0 болатын нүктөнү биз аныктап алсак бизге жеткиликте. Дискриминант тең 0 болатын нүктөнү тауып алабыз. Ал дискриминант неге теңет бизде? Ол b квадрат минус 4 ац, э? B квадрат минус 4 ац. Мына керісінше жазайынчы. Осы 0-ге тең болатын нүктөнү карастырабыз. Тең 0. Орнына коем. B дегенimiz бізде L'дің квадраты минус L'дің квадраты B дегенimiz не ол бізде? Еді. A тең 1, иә? Минус 4 көбейтілген A дегенimiz 1 көбейтілген FL, иә? Осы тең 0. Ошо жерден мен L'дің мәнін тауып алсам болады. Ошо жерден L квадрат тең болады 4 көбейтілген F көбейтілген L. Ошо жерден L тауып алдық. L тең 4F. Яғни L'дің ең минимал мәні қанша болады екен? Осы бізде L'дің ең минимал мәні. L'дің ең минимал мәні. Значит, бізде D плюс F'дің минимал мәні қанша екен? Значит, минимум D плюс F тең болады 4F екен. D плюс F'тің ең минимал мәні, яғни кескін мен нәрсенің ең минимал ара қашықтығы 4F болады екен. Осыны әкеп мына жаққа қойып жіберсек, міне мына жерге қойып жіберсем мында. Мына формулаға қойып жіберсем, осы жерден D-ны тауып алсам болады. Осы жерден D тең болады неге мына жерде? D-ны да тауып ала салайын. D тең. Енді дискриминант 0 болса бізде ол не? Минус B бөлінген 2A болады ғой. Өйткені плюс дискриминант 0-ге тең. B дегеніміз бізде қанша? B дегеніміз минус L. 2A дегеніміз бөлінген 2. Демек мында 4F бөлінген 2 ол тең 2F-ға тең болады екен. D-нің мәні 2F болады екен осы кезде. D-нің мәні 2F-ға тең. Ал D-нің мәні 2F болса, онда F-тің де мәні. Онда D тең 2F және F та бізде 2F-ға тең болған жағдай екен. Міне осы жағдайда бізде как раз не екен? Минимал қашықтық болады. Ең минимал қашықтық D 2F болғанда F 2F сол кезде бұл жерде нақты кескін болады ғой. Мынау нақты кескін, иә? Нақты кескін деген екеуінің өлшемдері тең дейді. Нақты кескін дейміз соны, шын кескін. Және D мен F екеуі бір-біріне тең болады. Және H пен H бір-біріне тең болатын жағдай. Міне осы жағдай бізде как раз осы жағдайда бізде кескін мен нәрсенің ара қашықтығы ең минимал болатын жағдай екен. Естеріңде болсын. Ол нені жақындатқанда бізде ол керісінше
Мынаны дыны азайтсак, F тез өсөт. Сүйдөттө экинин косусу 4 F деп үлкөн болуп кетет. Керисинче дыны үлкөйтсөк F жайлап азаят. Жай азаят да катты өсөт да косусу 4 F'ден үлкөн болот. Сондой болот. Так, жарайт балдар, жалғастыра берейік. Қайсыған келдік өзіміз? 15-те. Жүз жетпіс бір. Так, ненің арақашықтығы L тең 3 метр дейді. Нәрсе мен кескіннің арақашықтығы. Нәрсе бұл жерде жарық көзі болып тұр, иә? Екі неге қойғанда екі түрлі жерде бізде нақты кескін пайда болады екен экран. Онда фокус аралық неге тең дейді? Осын тап дейді. Мен бұл жерде бірінші сендерге сызып көрсетейін. Мынау бізде экран болсын. Мынау экран. Нәрсені мен жарық көзі ретінде алайын, бірақ кішкене мынандай сызық стрелка емес, мынандай жарық көзі ретінде. Мында мысалы 1, 2, 3. Bunun için alasılayım. Yok, şimdi cevabı alayım. Ne cidden alayım? Bunu cevap göz. Ne bizde nerse? İki jağdayda bizde linzanın iki türlü bala jenesinde dedi. Міне бір рет жарық көзі мына жерден пайда болады. Кескіні қазір оны мен неге екенін түсіндіремін. Бір рет жарық көзінің кескіні мынадан пайда болады. Ол кезде линза мына жақта тұрады. Линза ол жерде мында тұрады. Мына оптикалық центр. Так, екінші жағдайда бізде мынандай қашықтықта болады. Қазір мен салып алайын, бірінші алып та алайын. Тура симметриялы түрде, мысалы, мынау қазір мынау екі мына қанша қашықтықта болса, енді келесі жол керісінше болады. Экран тура сондай қашықтықта болу керек. Демек, міне мына жерде болады. Былай істейін. Келесі жолында линза мына жақта орналасқан кезде. Енді линзаны жылжытуға келеміз де, былайынан қоямыз. Осы жерге қойсақ, тура бұл жерде екінші жағдайында былай болады. Мынау бірінші орны. Бірінші орны болады мынау. Одан кейін оны жылжытамыз. Деп екінші орынға алып келеміз. Бірінші орында тұрған кезде бізде мында бірінші кескін пайда болады. Мынау бірінші кескін мынау бірінші орында тұрған кезде пайда болады. Екінші мына жаққа келген кезде кескін бізде мына жерден пайда болады. Мына центрден өткізсем.
Экинчи ирет кескин жерден пайда болот. Мына экинчи орун болот. Экинчи орунга келген кезде экинчи кескин пайда болот. Мына биринчи орунда мынау экинчи орунда келгенде мына жерден пайда болот кескин. Эки кескин пайда болот. Көрдүңөр ма? Ал энди кажы мен фокус аралыгын карасак эки жагдайда бирдей жагдай болот. Мисалы параллель түшкөн сәуле ар качан эмне істейді? Сынатта бізде фокус аркылуу кетеді ғой. Параллель түшкөн сәуле фокус аркылуу өтөді. Так, значит, мына жер фокус болады. Мына жерде бізде былай өтеді. Мына жер фокус болады. Так. Бірінші жағдайда мынау болады. Былай кетеді. Мынау бір. Бірінші сәуле. Так. Мына жерде бірінші сәуле де бар, екінші сәуле де бар. Мынау бірінші сәуленің сынып кеткен жері. Мынау бірінші сәуле. Бірінші кескін табу үшін біз осыны жасадық. Так, а екінші жағдай мынау бізде. Екінші сәуле. Мына жерден шығады да мына жаққа барады, мына жерден сынады да екінші сәуле былай кетеді. И мына сәуле бізде екінші сәуле. Екінші жағдайдағы сәуле. Екінші орынды анықтау үшін жасаған сәуленің несі ол? Екі жағдай. Сонда қарайық. Фокус аралығы мына жерде мынау болып тұр. Мынау бірінші жағдайдағы. Мынау екіншісінде. Екінші орынның кезінде, мынау бірінші орынның кезінде. Түсінді ма? Екі жағдайда да қарасақ, жағдай ара қашықтық почти бірдей болатын. Қараңдар, қазір. Мына ара қашықтық мынандай болса, мына жаққа әкеп қойсақ, тура сол көріндер ма? Айырмашылық жоқ. Мына жерде ұзындығы, мына жерде ұзындығы. Сонда бізде екі орында екі түрлі сәуле пайда болады екен. Екі жағдайда. Мынау бастапқы орны бірінші жағдайдағы, мынау екінші жағдайдағы оптикалық центр. Сонда бізде не дейді? Бізде мынау жарық көзінен экранға дейінгі қашықтық L дейді. Мына жер бізде L дейді. Мына аралық L. Және мына жағдайда бізде мына жер болса мына екеуінің арасы. Мынаны былай линзаны жылжытамыз ғой кішкене. Сол кішкентай L дейтін ара қашықтық. Мына аралық L дейді. Сонда жарық көзі мен экранның ара қашықтығы 3 метр дейді. Соны линзаны алып бір жерге қойған кезде мында анық кескін шығады. Бірінші орын, бірінші кескін. Соны былай жылжытып отырсам, 1 метрге жылжығаннан кейін барып тағы екінші анық кескін шығады. Ол екі ортада кескін анық болмайды. Ол бұлыңғыр болады да. Мына екі жерде анық кескін шығады. Міне. Сол осы екі орын берілген. Екі жағдайдағы анық кескін орындары берілген. Олай болса дейді, фокус аралығын анықтамын. Фокус неге тең дейді. Енді ол жағдайда біз былай істейміз. Бірінші жағдай үшін мен бірінші жағдайға нені анықтап алайын алдымен. Так, бірінші жағдай былай болсын. Мына қашықтық бізде неге тең? Бұл d болады бірінші жағдай. D бір. Онда мына жер бізде f бір болады. Мына жер f1 болады, иә? f1-ді кішкене төменнен сала салайын.
Мына жер F болот. Яны мына биринчи орун десек, биринчи орундан мына экранга дейин F1 болот, э? Биринчи жагдайда. F1. Экинчи жагдайда. Экинчи жагдай мына жерге дейин. Кашыктык бизде. Экинчи жагдайда так мен кандай түспөн алсам экен? Желдетүү түспөн алай. Экинчи орунду мен булай алайын. Мынау нерседен, яны нерседен жарык көз менен булай жатканда. Мына нүктөдөн жарык көзүнөн линзага дейинки каштык жана линзадан кескинге дейин каштык. Мынан да көшүрүп мына жака кое салайчы. Мына жерге кое салайын, э? Өзі мынау бізде D2 болады. Мынау бізде сразу былай жазып жіберейін. Екінші жағдайда мына жерде D2 болады. А D2 неге тең? Ол мынау D1 болса, мына ара қашықтық бізде L ғой. Ол D1 қосылған L болады. Ана жерде бізде мынау F2 десек, F2 ол тең F1 алынған L болады. F1 алынған L. Өйткені мынау былай қарай L-ға жылжыды ғой. Сондықтан өзі L-ға қысқарып қалды. Сонда F1 алынған L болады. Енді екі жағдайға фокус аралығының формуласын жазамын. Бірінші жағдайда F тең D1 көбейтілген F1. D1 қосылған F1 болады. Бізде бір айтып кететін нәрсе, D1 қосылған F1 ол тең L-ға. D2 қосылған F2 ол да L-ға тең. Мына бірінші формула бізде мынандай болды. Екінші формула екінші орын үшін, мына бірінші орын үшін. D2 көбейтілген F2 бөлінген D2 плюс F2. Мына бізде екінші орын үшін. Мынандай формула шығады, иә? Так, орнына қойсам, D2-нің орнына мынаны қояйын. D1 плюс L көбейтілген F1 минус L бөлінген мына L болады. Осы жерден мына бірінші өрнек дейік, мына екінші өрнек болсын, иә? Бұл екеуін тегістіретін болсам, онда менде мынандай нәрсе шығады. А бірінші өрнекте мен мына жерді былай жазсам болады. Мына жерде былай жазсам болады. Тең болады. D1 F1 бөлінген L деп жазсам болады. Так. Мынандай қоршап қояйын. Мынан бөлек қоршап қояйын. Осы жерден так, мынау бізде бірінші өрнек, мынау екінші өрнек, екеуін теңестіріп жіберсек, онда мынандай нәрсе шығады. D1 F1 бөлінген L тең. Мынаны сразу жақшадан ашып жіберейін. D1 F1 алынған D1 L плюс F1 L минус L квадрат бөлінген L. Өшіне мына үлкен елдерді қысқартып жіберем. D1 F1 D1 F1 қысқарып кетеді да, мынадан не шығады менде? Мынадан мынау шығады. L тең болады екен. L тең F1 минус D1-ге тең болады екен. Міне осындай теңдеуші. Бізде мынандай формула бар. D1 плюс F1 тең L. Мынаны так, мен былай істейін. Бізде мынаны екінші өрнек деп қояйын мынаны. Ананы мынаны бірінші өрнек дейін, мынаны үшінші өрнек болсын.
Мынау менде. Екінші өрнек. Мынау үшінші өрнек. Мынау бірінші өрнек. Енді екі мен үшті теңестірем. Содан менде мынау шығады. Так, енді мынау бізде төртінші өрнек болады. Мынау төртінші өрнек. Мынау бізде бірінші өрнек. Мынайды. L тең. F1 плюс D1. Бұл бірінші өрнек бізде. Көріндер мұна екеуі. Мұна бірінші өрнек бізде. Екеуін қосып жіберетін болсам, нәжден не шығады менде? Екеуін қосып жіберсем, D1 мен D1 жойылып кетеді. Онда F1 тең болады. L плюс L бөлінген 2 деген шығады. Екеуін алып тастасам, F1 мен F1 жойылып кетеді. Онда мына екеуі қосылып кетеді. Мынадан мынаны алсам. Onda D1 тең L минус L бөлінген 2 шығады. Міне бізде мынандай 2 мән табылды. Осыны әкеп екінші өрнекке қоятын болсам, оны алып келіп екінші өрнекке қойсам, онда мынандай шығады. F тең L плюс L көбейтілген L минус L бөлінген 2 мен 2 4 болып кетеді. 4 көбейтілген L болады, иә? 4 көбейтілген L. Мынау бізде L квадрат минус L квадрат бөлінген 4 L болады. Сонда F тең L квадрат минус L квадрат бөлінген 4 L деген шама шығады екен. Яғни біз мынандай формула аламыз. Так. Орнына қойып жібереміз сандық мәнін. 3'ün kvadratı 9. 1'ün kvadratı bölünген 4 көбейтілген 3. 8. 8'ді мынаған бөлсек. 8 4'ке 2. 3'ten 2 шығады екен. 3'ten 2 метр немесе жүкпен 67 сантиметр деген шығады. Яғни дененің мәні 67 сантиметр шығады. Енді мына жерден тағы не көрсек болады? Қараңдар, мына жерде бізде L-дің ең үлкен мәнін де қарастырып шығуға болады. Мына жерден как раз мында квадрат теңдеу шығады. L-дің ең кіші мәні сол квадрат теңдеуден шығаратын болсақ, мынау L тең 0 болған кезде бізде қараңдар, L тең 0 болса, мына екеуі бір-біріне қосылып қалады ғой. L тең 0 болса. Онда 4 L мына жаққа шығады, L-дің біреуі қысқарады, сонда L тең 4 F болады екен. L тең 0 болған жағдайда 4 F болады. Ең минимал жағдай бізде бағана шығарып едік қой, L 4 F болған жағдай болады. Міне осы бізде шығып тұр екен осы жерде. Так, қазір балалар. -15'те 72 дейді. Так, фокус аралығы 25 сантиметр. Экранға проекция жасалады дейді. Экранға түсетін болса жарық, ол міндетті түрде қандай кескін болады? Шын кескін болады. F тең 1/25 метр екен. Әрине, ол кезде бізде әрқашан не болады? Шын кескін болады. Экран десе, значит, шын кескін. Енді экранды дельта F тең 25 сантиметрге қозғаған екен. 25 сантиметрге клинзе дейді. Линзаға жақындатқан екен, да? Онда анық кескін шығу үшін дейді. Нені предметті қай жаққа және қаншаға қозғау керек болады. Яғни бізде нәрсені қозғаймыз. Енді бастапқыда формуласын жазайық. F тең болады. D көбейтілген F бөлінген D плюс F. Иә? Бұл жерде мен D-ні тауып алсам болады.
негізгі қолданатын формуламыз осы ғой енді. Бірақ мен сразу d-ның формуласын жазайын. D тең болады ff бөлінген f минус f. Так, бізде екеуі де берілген. 125 сантиметрмен алайын, көбейтілген 25 бөлінген 125 алынған 25 тең. Так, көбейтіп жіберейін, қазір қанша шығатынын көрейік нақты. Сразу сандық мәнмен таба берейік. 125 31'de 25 santimetre çıkar ekan. 31 bütün cüden 25 santimetre çıkar ekan. Bastapkıda. Şimdi kelesinde biz F'de özgörtüp jürdük orun. F kança boldu endi? F 2 ol teng boladı. F alıngan delta F bolup kaldı. Bizge aytti. Линзаға жақындатты деді. Экран передвинули к линзе дейді. Линзеге жақындатқан 25 см. Демек, басында 125 см болса, 100 см болып қалды. 100 см болып қалды. Онда екінші орын қанша болады онда? D2. F2 F бөлінген F2 F. Орнына қойсақ 100 көбейтілген 25 бөлінген 100 алынған 25. Тең. Тең болады. D2 бізде мына жерде 75 100 бөлінген 3 33 бүтін 100-ден 33 сантиметр болады. Мына бөлсек жуықпен осындай шығады, иә. Енді жуықпен шығады, ол дәл шықпайды. 33 33 33 кете береді. Олай болса D қаншаға тең? D өсті ме, кеміді ме? D өсті. Мына жерде 31 болғанда 33 сантиметр. Өсті. Demek onda bizde delta da nege teng boldu? Ol D2'den D'ni alıp tastay. Teng boladı. 33'te 3'ten 31'de 25'te alıp tastaymız. Teng. 2 bütün ondan 100'den 8 santimetre çıkardı. Yani nerseni linzadan 2 bütün 108 santimetre alıstatamız. Atamız. 2 bütün 108 santimetre alıstatamız. Yani delta D'nin mene. Bunu mu alalım? Tamam. Жарайды онда бүгінгі балалар осы болар. Уақыт болды ғой, деме. Жақсы сау болыңдар онда.